Assalamu alaikum ağayın. Президентimizin jarlığımen bugün 12-ші маусым күні ұлттық аза тұту күні деп жарияланды. Жалауларымыз, туларымыз төмен түсірілді. Яғни бүкіл Қазақстан халқы боп аза тұту күні делінді. Үлкен апатты жағдайға байланысты студияға шақыран қонағымызды таныстыра кетейік. Орал Шәріпбаев, Халықаралық қазақ тілі қоғамының Абай облысы филиалының төрағасы, Қазақстан Халық Ассамблеясының мүшесі, Абай облысының медиацияның татуластыру орталығының төрағасы, Семей қаласының құрметті азаматы, биыл ғана құрметті азамат алдыңыз. Сонымен айта кетейік, одан кейінгі алдымен сізге сөз берді айтатын жалпы Семей жұртшылығын, әсіресе мына Бородулиха ауданының туған туысқандарын, марқұмдарының бәріне көңіл айтамыз. Арт жақсылығын берсін, өрт мұндай енді қайталанбасын. Өзіңізге сөз кезегі. Құрметті жерлестер, отандастар, қазақстандықтар, міне бүгін президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың жарлығымен ұлтты аза тұту күні деп жарияланды. Мен міне кеше ғана Бородулиха ауданының өзінде болып, бүгін таңда келген жайымыз бар. Бұл өте Бородулихада өткен өрт бүкіл Қазақстанды күңіренді, қала далада, қаламен бірге бүкіл Қазақстан күңіренді. Осының өзі үлкен нәубет секілді ауыр қаза бізге. Сондықтан қала тұрғындарын, Бородулиха ауданының тұрғындарын әсіресе осы қайғыда өртте қаза болған жерлестерімізді, отандастарымызды, этнос өкілдерінің барлықтарын біз сабырлыққа шақырып, арты жақсылыққа ұласын деген пікірімізбен сабырлыққа шақырамыз. Аза тұту күні бұл енді әрине Қазақстанда болып жатыр. Бұл үлкен апат, өрт айтып келмейді, өзіңізге белгілі. Өрт жау, ол қарамайды, ұлтыңа да, рухыңа да, жігеріңе де, желіңе де, қай уақытта болатынын да білмейміз. Осындай біздің Абай облысына бүгін осындай жағдай болғандықтан бүкіл қазақстандықтарға аза тұту күніне қайғырып көңіл айтып отырып, барлықтарыңызды сабырлыққа шақырып, туған туысқандарына көңіл айтқымыз келеді. Жаңа ғана мен Достық үйінен келген жайым бар. Достық үйінің біздің ақпарат құралының басшысы Софья Михайловна интервью алып Қазақстанға жіберді. Наталья екеуі сондықтан мінекей өздеріңіз кенеттен мені шақырып, тәуелсіз телевидение ретінде өздерің шақырып өздерің қалдырғандықтан сіздерге рахметімізді айтқымыз келеді. Бүгін бүкіл Қазақстан халқы бұған біз қайғырып көңіл айтқымыз келеді. Бүкіл Қазақстан қайғырып отыр. Сондықтан бұл өрт болмау үшін біз келешекте не істейміз, қандай әрекетте боламыз? Соған бір Қазақстанның президенті Қасым Жомарт Тоқаев айтты, бір отан, бір Қазақстан, бір ұлт болып мен осы мәселені қорғаймын деді. Сондықтан бүкіл халыққа, осы қазаға барлығымыз бір атадай, бір атаның баласындай көңіл айтқымыз келіп отыр. Сондықтан мен енді бір мәселенің басын айтқым келеді. Кеше ғана өзіңізге белгілі, осыдан біраз күн бұрын менің оқушым, өздеріңіздің оқушыларыңыз, жерлестеріңіз, Біржан деген оқушым Кәрібжановтың осында жылдық үлкен бір шарасы өткен болатын. Содан шыға салысымен тіпті аяқ астынан осындай душарға болғанымды білмей де қалдық. Шешеміздің қайтыс болған күнде ұмытып кетіп біз соған шақырған мезетте осы қазақстанның Бородулихада болып жатқанын естіген жайымыз бар. Әлеуметтік желілерде осының бәрі беріліп жатты. Мінекей кеше Бородулиханың өзінде болғанда менің халықтан білгенім, біздің анау туысқанымыз Нұржігітов Саят, Нұржігітұлы деген жап жас бала 50-ге толар толмаста осыдан 29 жыл бұрын осы орман шаруашылығында қызметке кірген болатын. Сол баланың өзі де сол отқа барып сондай душарға болған жайы бар. Кеше президенттің қатысуында соның ағасы Роман қатысып отырды. Сондағы біздің білгеніміз, біздің орман қорғаушыларымыздың қолында ештеңе де жоқ шын айтса. Олар тек қана орманды қорғайды. Ал өрт сөндірушілердің өзі мемлекеттік еңбек қалу, олардың өзі жүйелі түрде әлі қалыптаспаған. Сондықтан да сонда да біздің жергілікті биліктеріміз, басшыларымыз, министрлеріміздің бәрі облыстан, Қазақстаннан жинап
Бүкүл немене кеп жалпылып барып осын өшүрдү. Әрине оның бәрін айтып жатыр, ауа райының қолайсыздығына байланысты, желдің қолайсыздығына байланысты, найзағайдың қолайсыздығына байланысты болған жағдайлар жүріп жатыр. Бірақ президент айтты ғой, оны біз ақтала алмаймыз. Бірақ осындай шаралардың бәрін біз болдыру, бүкіл бәріміз кінәліміз деген пікірді айтып жатыр. Әрине біз біреуді кінәлайық деп отырған жоқпыз, біреуден өш алайық деп отырған жоқпыз. Ең бастысы осындай қазаға біздің 14 жерлесіміз, 14 отандасымыз осындай жасалып тұрғанға біз қатты қайғырып көңіл айтамыз. Кеше мен жай ғана бір айтайын дегенім, сол кездегі анау Мейрамгүл деген қыз баланың кеше айтып жатыр, сол баламыз осы орман шаруашылығының бәрінің басшысы екен. Осыдан бір ай бұрын ол бала өтініш жазған екен. Мен осы жақтан бұрыннан білемін, әлі де көптеген кемшіліктер болып жатыр, біз есеп беріп жатырмыз жоғары жаққа. Сондықтан бізге жағдай жасаңыздар. Сондықтан мен енді өтініш жазып шығайын деген мезетте қызметкерлер басшылар айтқан екен, сіз орныңызға кісі таппай пока жетпейсіз деп. Сонымен ол Семейге келе жатқан мезетте күйеуін Семейге жіберіп, телефонын есептеп қайтадан жолдастарына барып, бүкіл халықпен бірге болып, соның ішінде өртте одақ осындай жағдайға душар болды. Сондықтан біз біреуді сынайық, біреуді кінәлайық деп отырған жоқпыз. Осы қайтыс болған азаматтарымыздың бәрі ел үшін, жер үшін, Қазақстан үшін нағыз патриот жандар. Олар оттың алдында шықты, халықтың алдында шығып, сол өзінің ерліктерін көрсете білді. Әрине өрттің аты өрт, ол Қарағанда жоқ ешқандай. Сондай жап жас жігіттеріміз, 30-ға 50-ге толған жігіттеріміздің бәрі құрбан болып кетті. Сондықтан кешегі Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың бүкіл министрліктерге барлықтарына, қызметкерлеріне айтып отырып, кемшілікті біз өзімізден іздеуіміз керек. Сондықтан біз осы мәселені шешуге сіздердің жанұяларыңызға мәселелерін салғырт қарамаймыз, сол проблеманың бәрін шешеміз дегенімізді осының өзі халыққа жігер берді. Сондықтан кеше қатысып отырған біздің әкіміз Нұрлан Оранқайып мырзаның өзі де пікірлерін көріп жатсыздар. Оған да жаңа кеше президентіміз қатты бір сөгісін беріп жатыр. Ол заңды құбылыс, табиғи құбылыс, бірақ онымен біз бірімізден біріміз кінәламауымыз керек. Біз осы мәселеге бірдей атсалысуымыз керек. Сондықтан жергілікті биліктердің барлығы оған қатысып жұмыс істеп жатыр. Бірақ менің түсінгенім, қоғам ретінде түсінгенім, 30 жыл бойы осы жүйеде бір реттеушілік болмағанын байқап тұрмыз. Тек қана есебімізді береміз, осындай кезде жанталасып жұмыс істейміз. Одан кейінгі жаңа көрген, қаза болған азаматтардың көрген соның жағдайын ескерсеңіз, біз осы жерде бір көптеген кемшіліктің басы бар екендігін көріп отырған жайымыз бар. Сондықтан мынау қала әкімшілігі бар, облыс әкімшілігі бар, барлықтарыңыз кеше анау әкімнің орынбасары толық деңгейде соны айтып жатыр. Осының бәрі көңілге кейде қуаныш орнатады. Мен жаңа ғана достық үйінен келдім. Достық үйінде кейбірімен достас азаматтарым, кейбіреу қазында байсады. Мен Қазақстанда бірінші болып сөйледім. Мен бірінші болып көңіл айтылмайды. Мақтанатын жай емес. Біз онымен мақтануымыз керек. Біз осындай жағдайға жіберген үшін қиналуымыз керек. Әрбірінің еңбегін. Мысалы сол телевидениеде сол кезде сізді неге шақырмайды? Мені неге шақырмайды? От болғанда жау көгімізді шақырады мысалы ретінде. Осындай кезде неге шақырмайды? Осындай тәуелсіз телевидение ТВК-ға сіздерге рахмет айтқым келеді. Сіздер келіп осындай пікірлерін көзбен көрген жағдайлар айт деп тұрған жағдайларыңызға мен өзімнің ризашылығымды білдіремін. Әрине бұл өрт оңай емес. Әлі де өртеніп жатқанын біз көрдік, түтіні шығып жатқанын көрдік. Халықтың сондағы өзге ұлттардың өкілдерінің кеше телевизорда қатысып отырып жылап тұрып айтты ғой, менің әкем кетті, аяқ киімін кесіп барды, ешқандай дайындықсыз барды. Ол орманның қорғаушылары, орманды жұмыс істейтін лесниктердің барлықтарының олар қолдарында ештеңе жоқ. Олар тек қана орманды күзететіндер. Бірақ өрт саласында әлі жүйеліктің толық қалыптаспағаны біз үшін, Қазақстан үшін үлкен кемшілік. Сондықтан бұл мәселені Қазақстан халық ассамблеясының мүшесі ретінде, Қасым Жомарттың конституция советшісі бұл мәселенің бәрі әлі де шындықты біз бетке айтуымыз керек. Біз бұл жүйеден кейбір мәселелерді қалып қойдық. Біз соны тыңдамадық. Біз қоғамды тыңдамадық, халықты тыңдамадық. Біз содан кемшілік алып отырмыз. Сондықтан бұл шындықтың аты шындық. Біз мұнда жерде халықтың алдында басымызды иіміз керек. 12 адам, 14 адам абай болсын да, ол ауа райында абай болсын, өрт болсын деп жіберген жоқ қой бізге. Басқа олжа болмасын деп. Ол табиғаттың берген апаты бізге. Табиғат қай уақытта болды? Бүгін де, ертең де, басқа уақытта болуы мүмкін. Біз кез келген уақытта дайын болуға тиіспіз. Ол үшін жапондар сияқты кез келгенде дайын отыру керек. Жер сілкіне ме, жоқ толқын баса ма, өрт бола ма? Өрт бола ма. Кез келген уақытта біз дайын отыруымыз керек. Одан кейін Қазақстан әр азамат дайын болуымыз керек. Сөзіңізге, әңгімеңізге рахмет, Орал мырза. Біраз нәрсенің басын ашып отырсыз. Бірақ мен бір көкейде жүрген нәрсе, жаңа мысалы Мейрамгүл деген қазақ әйелі, ол
жалгыз айыл басы мен неге орманга кирди, неге ичинде жүрдү деген ойту ада. Чечек оксы жайда эмес ал өчөндүшү. Бүгүн лесный хозяйстволорун жаңгылардын баарын башчысы экен. Башчысы экен, ага. Ол көп түгөдүн баарын билет экен. Казакча орусса сайрап. Ондо түшүнүктүү, э. Сонун айтпегенде өрт сөндүрүү казактын карамында айылдар жибермейт жалпы. Алимент салардын баарын шырылдап айтат экен. Бул бир маселе. Ондо оосу кызмети бабы мен энди орасында да курбан болганы караш энди жумусуна кетип бара жатып кайтып айналып келген. Эже жолдосуна Семейге жеткен, анан келип ортосунда болган. Бул энди ажал сурамай келет деген нак бир далил болуп тур. Экинчи айтайын деген жаңа биринчи рет айттыңыз сиздер орман коргоочулар бар, өрт сөндүрүүчүлөр. Экөө эки бөлөк дүйнө. Эки бөлөк дүйнө. Сонда мына маркумдар ылгый орман коргоочулар мы или сөндүрүүчүлөр да бармы ичинде? Сөндүрүүчүлөр да бар, коргоочулар да. Бирок алар көбүнчө коргоочуларды пайдаланат экен. Киши жетпейди го. Киши жетпейди. Алардын баары аскерий адам секилди. Буйрук берилди. Саган да барасың да турасың жол жүргөн. Орман коргоочулар оган кирмесе да болот жалпы. Кирмеси болот. Кирмеүчү да болот. Бирок энди баары бир салада жумуш дегенден кийин өрт болуп жатса, алар айтат, мурунтан да биз орман коргоочулар жүгүрүп келип көмөктөшүп, суу менен өшүрүп көмөктөшүп жайыбыз болот дейт. Сонда мурун совет кезинде мен өзүмүз Бескаргайда жакта туу өскөн кисим. Мен булар Карагайдын ичинде бираз жүрдүк, көрдүк лесниктер менен солордун мына мөстүк деген бар, казакча көпүр дейт. Сонда үлкөн лесхоз болду. Ул согуштан мурун ылгы бөрөнү дайындап үлкөн лесхоз. Сонда эстегенибиз мурун эң биринчиден вышка деген турат, үлкөн бийик колдон жасаган. Согушту күзөтүп отуратын. Бир жерден бир түтүн чыкса, рация менен кабарлайт. Экинчиден сол кездесинде мындай квадратный участок жасап, арадан бир 200 метр ма 100 метр ма ашып ашып коет алаңкайлар. Ону жыртып тастайтын. Сондай сактык үлкөн болот кезинде. Мен кейин жаш кезинде жүргөндө айтам. Одан кийин үлкөндөрдөн эстегенм, Карагай орманды ол башка орман эмес, калуу үчүн, аман калуу үчүн міндетті түрде жерді қазып, жарты метр болса жерді жату керек. Сонда ғана кислород бар, оттегі ғой. Сонда ғана сен тірі қаласың. Былай тік жүрген адам тұншығады дейтін. Соны мына соны жаңа 14 адам бірде біреу тірі қалмаған, мен соны қалай деп. Енді ол менің білгенімше сол туысқандарын естіп отырып, ана үлкен ағамыздың балаларының жылап отырғанын естігеніміз. Біз дейді, бәрі жанталасып жұмыс істеді. Әкіміңіз де жұмыс істеді, оператив барлық жұмыс істеді. Ауа райының осындай болуына байланысты ол табиғат қой. Қоршап алған ғой. Қоршап алып жел соққан мезетте қатты түтін жоғары жақтан басталды да, астыңғы жақта түтін тұншықтырып өлтірді дейді кісілердің көбін дейді. Ауа жетпей қалды. Ауа жетпей қалды. А бірақ олардың өздерінде көлік жоқ, көрмейсің жаңа орман қорғаушылар. Иә, киім жоқ. Киім де жоқ дейді. Олар дейді өзінің көлігін, УАЗ-дарын, машиналарын бензинін құйып жалдап, бұйрық келді деп шапқылап соғында барған. Жаңа орыстың әйелдің айтқан әкеміз солай болды, олар да солай барған. Сонда бұл жүйеде бұрыннан бері жүйелі қалыптаспаған бұның бәрі. Енді президенттің дұрыс айтты ғой осы. Иә, өте дұрыс айтты. Мен сол күні болмай қалдым, оның алдында одында қатты айтып жүрдім президент мырзаға. Сізден басқа бұған көңіл бөлетін ешкім жоқ. Себебі президентке жетпейді, барлық жерде жетпейді билік басындағылар. Бізде ана айтады ғой, қаржы бөлінеді, бірақ оны ұқсату жағы жоқ. Ұқсату жағы. Анда жібереді, мында жібереді, керек дүние қала береді сол. Ал бүгінгі өзің бе кешіресіз. Бүгін келген әкімдер таңертең келіп соны дүй ме? Мәселе онда емес. Мәселе оперативный бәрі қозғалды. Табиғаттың осындай несі бізге әсер етті. Бірақ ол орталық жүйе жоқ. Бұлар Павлодардан алды, Өскеменнен алды, республикадан алды. Барлық жағдай жасады, бірақ табиғат өз білгенін істеді. Ең басты саны ең басты адам кетті. Үлкен самолеттер алды, суды құя салатын, сондар жоқ бізде. Солардың бәрі келді дейді, бірақ енді оның бәрі жүйелі түрде барлық жерде болуға тиіс. Уақыт өткізіп алдық қой. Уақыт өткізіп нәрсе ғой. Иә. Ол 1-2 сағатта барлық жұмылып өшіру керек. Өрт деген сондай нәрсе. Сондықтан Қазақстаннан бастап тек өрт болды ма, дерт болды ма, бәріміз тік тұруымыз керек. Әскери адам сен де болдың ғой, мен де болдым. Бұйрық берді, пол жүрдесе пол жуасың. Жол тазасы, жол тазасы. Ана жылы Қарқаралыда да осындай бір өрт болды, осыдан бір 10 шақ жыл болды. Серік Ақсұңқарұлы деген мемлекеттік сыйлық алды, бір ақын бар ғой, сол айтқан. Қарқаралыны өрт алды, дегелеңді дерт алды, дерт алды. Полигоннан. Енді қазақ нен қалды деп айтқаны бар. Сол сияқты мына азғынтай өзі Қарағайлы орманымызды сақтай алмасақ, сақтай алмасақ өрті болсақ, ертең немене, ертең құм да басады, ыстық шөл де басады. Бұның бәрі табиғаттың берген сыйы деп өте алдағы болашаққа ойлаймын мен. Әкімдерге үлкен сабақ болған шығар. Әкімдерге де, министрлерге де, бүкіл халыққа сабақ болды. Ең бастысы жаңа қызметкерлерге.
экология министрі жап-жас қыз бала екен, жылап тұрды дейді. Экология министрі оның жазығыны, оның міндеті экология министрінің жаңағы орман қорғаушылары мен экологияны қорғайды. Біздің ардагерлеріміз қаншама айтты. Ал Тоғызбай бақсақамыз біздің осы үлкен ана Махмұт деген. Ой, ол өрттен сақ болайық, бәрін тазартайық, экологияны қорғайық деп айтты. Оның бәрін айтылады. А бірақ оның бәрін біз басқаша қабылдаймыз. А сол мінекі бүгін жоқ, мәселе ол қаржы бөлінуде, техника алынып, сол соны жүйелейтін биліктегілер жүйелемей тұр ғой. Сондықтан енді ол экология министрі оған қатысы жоқ болса, кім қатысы болады енді? Әрине, қатысы жоқ деп айтуға болмаймыз, бірақ енді соған жауап береді, бірақ енді сол қаржыны реттеу керек қой. Реттеудің жаңағы чесің бар, үкіметің бар, президенттің аппаратындағы азаматтар бар, түгел бар, жаңғыз президент емес қой мысалы ретінде. Олар бәрі бір жағынан байқап отырсақ, бәрі сол президент айтады деп сол кісінің аузына қарап отыр. Аузына қарап отыр ғой. Өзі жеке инициатива алып, өзіміз жеке инициатива алып, әр саладан біз соған жауап беруіміз керек. Өзі жауап берсе, сонда ғана қоғам бізде жауап беруіміз керек. Адам сен де жауап беруің керек. Жаңа телевидениені маған президенттің аппарат шақырды. Мен сұрайын ертең Руслан Желдібайдан, сен шақырды ма президентке? Өтірік деп неге айтасыңдар? Мен те Қазақстанда бірінші мақтандым. А мәселе онда емес. Біздің мына бізде провокация жаман. Қазақстандағы жүйеміздің әлсіз жері осы. Әлсіз жеріміз не жоқ. Әрбір бұрынғы мына Ташенов сияқты немесе Өзбек Жәнібек сияқты өзінің саласын мықтап басқарып, жоқ болса шешетін азаматтар шешіп. Одан кейін бізде бір жақсы біз осындайды пайдаланамыз. Біз жаңағындай пайдаланамыз. Біреу аяғынан шалғымыз келеді. Құласа болды, рахаттанамыз. Ертең мынау жаман болып тұр. Мәселе онда емес. Әрине ол үлкен сабақ алатын нәрсе бұл енді бұл бір 10 жылда 20 жылда бір қайталанбайтын нәрсе үлкен қатер бұл. Үлкен қатер. Сондықтан мынау ең үлкен байлық біздің шығыста жатыр, ең үлкен байлық осы біздің Абай болсын жатыр, орман тоғайымыз жатыр мысалы ретінде. Ананың ішінде жан түршігерлік жануарлар ішін шырлап кетті ғой мысалы. Бәрі кетті ғой. Ерік па, бұғы ма толып жатыр. Кетті ғой деп, жанып кетті ғой. Былай қарасам мен ойласам, ана 14 адам шашақ болып кетті. Қалай енді осының бәрі әрине бұл арандату емес, біз оны біреуді нетектеп біз сабырлыққа шақырып біздің айтып отырғанымыз келешекке сабақ болса екен, келешекке сабақ ұмытылып кетпесе екен, бір екі жылдан кейін ойбай ұмытып кетті, ұмытылып кетпесе екен, ұмытылып кетпесе соған бәріміз тікелей жауаптымыз. Соған қаржы бөлінді ме? Қаржыны жаңа тауып жатыр ғой енді. Мен байқауымша кейінгі кезде қаржыны тауып жатыр, самолетті де вертолетті де, оның бәрі уақытша қазір. Енді тіпті мына қалаға тиіп тұрған жерге жол да салынбаған екен. Асфальт жол болу керек. Бәрі сақадай сай болу керек. Енді біз бұл жерде енді биліктер кейбіреуін кінәлайық деп отырған жоқпыз. Боларсыз болды, біз сақ жүруіміз керек. Әрине бүгін ертең де өрт болатынын біз білмейміз ғой. Болмай ақ қойсын. Сондықтан біз бәріміз осыған көз құрымыз салуымыз керекпіз. Бәріміз де Алла тағаланың панасында жүреміз, пендеміз. Сондықтан бір жағынан пейіл ниетіміз дұрыс болу керек, екі жағынан ісіміз соған сәйкес болу керек. Мен жаңа ғана келдім мысалы достық үйдің бір соңында жаңағы достарымның өздері кейбіреулер қазынап айтып қойды, ей мына әкімді алып тастау керек, одан не өзгереді әкімді алған мысалы? Одан не өзгереді? Біз соған рахаттанып қуанамыз, ей біз онда мына дерт бәрімізге келді деген сөз. Біз ниетіміз дұрыс болу керек, проблеманы бірдей шешуіміз керек. Бәрімізге байланысты, бәрімізге байланысты иығымызда тұрған жүк болады, иығымызда тұрған үлкен жүк. Сондықтан бүгін енді келіп ой пікіріңізді бөліскеніңізге, ана шаршап келгеніңізді айттыңыз, баратурға туысқанымыз дедіңіз ғой. Е, туысқаным әкенің қарындасының үлкен балалардың баласы қайтыс болды. Иман байлығын берсін туысыңызға. Жалпы енді мұндайда бір байқалатын нәрсе, біз орыс қазақты бөлген жоқпыз, бәрі бір кісідей риза болдық. Айтып та жатыр, жазып та жатыр мына әлем желіде, әсіресе үлкен қазақ ретінде. Мынау мәслихаттың ашылары жүрді, мен сүлейменттерді көрдім, депутаттарымыз жүрді, жазушыларымыз жүрді, бәрі жүргеніміз жақсы, бірақ бізде қаражат жоқ қой, іше жылмаймыз. Қазақ халқының осындай да бір қиындықта бауырмалдығы, жылы жүрегі көрініп қалды, оған да тәуба дейміз. Енді боларсы болды, енді болашаққа қарау керек, келешекті қам жасау керек. Солай бір ауыз сөз аяқтауға рұқсат, бір ауыз сөз. Сондықтан құрметті жерлестер, құрметті отандастар, құрметті қазақстандықтар, бұл қаза тұту күні Қазақстанның президенті Қасым Жомарт Тоқаев айтты ғой, бір отан, бір Қазақстан, бір ұлт үшін осындай кезде біз бірігіп бір салада жұмыс істеуіміз керек. Сондықтан Қазақстан бар, отан бар, осындай салаға біз күшімізді саламыз деп отыр. Ең бастысы мына құқық саласының қызметкерлеріне айтам, осындай салада азаматтардың арандатуына жол бермеуіміз керек. Осындай болды, абай осында болды, анау мынандай болып қалды, мынау мынандай болып қалды дегенде біз
кадалыбыз керек. Эң башысы биз бирибизге моральный көмөкмүзгө, материалдык көмөкмүз аямай, ошо азаматтар калай алып чыгабыз? Ошондой жагдайга жеткизбек дегенде айтуубуз керек. Сонтан бүкүл халык болуп, бүкүл аким болуп, бүкүл акын болуп, баарыбыз ал бир саада жумуш иштеуибиз керек. Мына халыкты азыркы кайгыдан алып чыгуубуз керек. Кайгыдан алып чыгуунун бир саласы келечекке биз дайын отурубуз керек. Мен де бир ал сөз айтайын деген биз оюн тойдон дабыра көбөйүп кетти. Ие. Сол жагын азайтып, одан кийин кагаз басылып көп бюрократия. Нагыз ишке көшүү керек. Мына мыкты улуттардан үйрөтөм биз не? Айттың ба сизге? Сондай искерлик көбүрөк болсун. Аман эсен болот тек жакшылыкта жолайык агайын. Мындай алапа төрттөрдүн бетин аулак кылсын. Курметтүү жерлестер, тагы да бир айтайын дегенибиз, мынау Семей менен Абай облусу деген ауыртпалык бизге келип жатыр. Жаңы гана Абай облусу болуп турганда осындай ауыртпалык кенди баарыбыз биригистей болуп, ар ким өз ишине жооп берип, сонун бирге биз осы саланы реттеуибиз керек. Буну ошо жерде де ассамблеяда да айтып, барлык жерде айтып, осыган каражаттын дурус бөлүүн кадагалап, одан кийин осы орманды коргообуз керек. Өрттөн сак болууга калкты дайындообуз керек. Ол үчүн барлык жүйө реттелүү керек. Жакшы, рахмат, аман эсендиктеги жүздөшөйүк.